Өзгеде маңызды ақпараттары зерделі ықшам аудандағы қисайған кей үйлер әлі де болса түзелер емес. Негізгі себеп құрылысқа ақшаның жетіспеушілігі екен. Дәл осындай уәжді қала билігі жергілікті тұрғындарға айтыпты, қазіргі таңда 4 үйге жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал өзгелері кезектерін күтіп отыр, бірақ қауіп одан сейілер емес. Жұрттары үйіндінің астында қаламыз ба деп жандарын шүберекке түйіп отыр. Жыра ұзаққа созылған жарым мәселесін әріптесім Әнуар Кәрібозов Алматыдан тікелей байланысқа шығып айтып беруге әзір. Әнуар, қайырлы күн. Сонымен үйлердің қайта жөнделуіне кедергі болған мәселелер қандай? Әріптестер, енді бас ауруына айналған зерделі ықшам аудандағы тұрғын үй мәселесі әлде болса шешімін таппай келеді. Жергілікті тұрғындар үйіндінің астында қаламыз ба деп әлі сарыуайымға салынып келеді. Енді өздеріңіз көріп отырғандай, бұл зерделі ықшам аудандағы жалғыз ғана бір үй. Бұл жердегі тұрғындардың барлығы қауіпсіз жерге көшірілген. Жалпы тұрғын үйлерді әу баста қисайған үйлердің барлығын үш құрылыс компаниясы түзетеді деген жоспарда сөйтіп жазылған екен. Алайда қазіргі таңда бар болғаны бір ғана компания үйлерді осылай крандармен түзетуге мәжбүр. Не себепті екенін бұл мәселені біз қазіргі таңда жергілікті билік өкілдерінен сұрап та жатырмыз. Бірақ биліктің тұрғындарға айтқан мәселесі бұл қажетті қаржыландыру болмай жатыр. Сондықтан да қазіргі таңда көптеген жұмыстар уақытша тоқтатуға тура келіп отыр. Сыртын жасағанмен ішіндегі қисайған жырықтар әлде болса бар. Жергілікті тұрғындар енді не істейтіндерін білмей әлек. На данный момент в микрорайоне Зарадели, то есть 9. Қазіргі таңда 9 қабатты 32 үй бар. Үйдің алдын жасады, оған сөз жоқ. Тағы 10 үйдің подъезін жасап берді. Ал біздің және тағы 2 үйдің жөндеу жұмыстарына ақша жоқ дейді. Осы мәселе бойынша біз жергілікті билік өкілдеріне нақтырақ айтатын болсақ, қала әкімшілігіне хабарласқан болатынбыз. Ол жерде осы жеткілікті қаржы жетпей жатыр деген мәселені білуге тырыстық. Жалпы тұрғындардың айтуы бойынша бұл жерде абаттандыру үшін содан кейін үйлердің сыртына жұмсалатын қаржы көлемі 400 миллионнан асады деп әу баста көрсетілген екен. Алайда осы қаражатқа сәйкес жұмыстар жүргізіліп жатқан жоқ екен. Бюджетте ақша бар, бірақ осы ноябрь, декабрь біз мынандай жұмыстар істей алмайтындықтан 2021 жылға бөлінді ғой ақша. 2016 жылдың 10 үйін біз уже краскілеп дайындап қойдық почти. Енді бір үй ма, екі үй ғана қалды. Оны қазір осы айдың аяғына таман бітіреді, сонымен бітті, көктемде бастаймыз қайтып. Енді айта кету керек, бұл жердегі сол кезде Алғабас ауданы, қазіргі зерделі ықшам аудандағы үйлердің қисаюына қатысты проблемалар 2016 жылы басталғанын айта кету керек. Сол кезде халық шулаған болатын. Одан кейін үйлер бұл тек 1-2 үйлер ғана деп сенген болатынбыз. Алайда осы жерде тұрған 33 үйдің барлығы кемі 8 сантиметрге қисайды деп отыр жергілікті тұрғындар. Енді мінекей бұл жұмыстар қашан аяқталады, келесі жылы аяқталуы тиіс деген болжамдар айтылған. Бірақ енді өздеріңіз көріп отырғандай, бұл жұмыстар қанша уақытқа созылады, қашан бітеді, оны тек уақыт көрсетеді. Әріптестер, жергілікті тұрғындармен біз әр уақыт хабарласып, олардың проблемаларын тыңдауға әзірміз. Енді жергілікті билік өкілдері қашан бітет, бұл жұмыстар қашан аяқталады, жергілікті тұрғындар осы өздерінің үйлеріне қорықпай қонуларына қашан мүмкіндік болады, оны жергілікті билік алдағы уақытта айта жатар деген сенімдеміз. Әріптестер, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Ресми мәлімет, ресми жауапты билік өкілдерінен алуға міндетті түрде тағы да тырысатын боламыз. Әріптестер, рахмет, Әнуар.